Осыдан бірнеше күн бұрын Құрманғазы ауданында жоғалған қыз табылды. 5 мамыр күні үйінен шығып із-түссіз кеткен Алина Құрманалиева аман-есен екен. 6 күн бойы жедел іздестіру шарасы барысында бойжеткен Қызылорда қаласындағы пәтерлердің бірінен анықталған. Жедел іздестіру шаралары жүргізу барысында 12 мамыр 2018 жылы Қызылорда облысы ішкі істер департаменті қызметкерлерімен бірлесіп іздеуде тұрған Құрманалиева Алина сол Қызылорда қаласының бір пәтерінен анықталды. Азаматша Құрманалиева Алинаның сұрастыру барысында ол өз еркімен ешкімнің қорқытусыз Қызылорда қаласына барғаны және де сол қаланың тұрғынымен күйеуге шыққан жөнінде айтты. Және де өз анасымен телефон арқылы барлық жағдайды түсіндіріп, телефон арқылы барлығын айтып сөйлесті.